Қасым Жомарт Тоқаевтың сайлауалды бағдарламасында берген уәделері рет-ретмен шешіліп жатыр. Мәселен, жемқорлық пен күрес, әлеуметтік мәселелер мен Нұр Отан партиясымен бірлесе атқарылып жатқан өзге де салалық жұмыстар. Егемен Қазақстан газетінің басқарма төрағасы Дархан Қыдыралы осылай деді. Бұл Қазақстан президенті Қасым Жомарт Кемелұлының алғашқы жолдауы, сондықтан баршамыз бұған үлкен қызығушылықпен келіп отырмыз. Президент мырза өзінің твиттерінде жазды, бұл жолдауда мына қылмыс мәселелерін айтамыз, сонымен қатар балаларды зорлау, зорлық-зомбылық мәселелерін де қарастырамыз деп. Сонымен қатар қазір қордаланған мәселелер бар, әлеуметтік мәселелер бар, және президенттің сайлау алды бағдарламасында берген уәделері бар. Солар қалай шешіледі, елдегі экономикалық әлеуметтік мәселелер қалай шешіледі. Осындай мәселелер қарастырылады ғой деп ойлаймыз.